Саламатсыздар ма? Бүгін біз сіздермен ең оңай пирог түрін бөлісемін. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа қажет және сгущенка қажет, 1 банка. Екеуін жақсылап, бір масса болғанша венчиктің көмегімен араластырамыз. Екі қасық разрыхитель, 1 қасық ванилин қосып тағы да араластырамыз. 200 грамм ұн, 60 грамм сұйық майымызды қосып тағы да бір масса болғанша араластырып отырамыз. Сол уақытта 170 градуста пешімізді қыздырып қоямыз. 170 градуста пешімізде 30 минут пісіріп аламыз. Бетіне өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сахарный пудра сеуіп әсемдеуіңізге болады. Өте дәмді, тез дайын болатын пирог жасап қарауларыңызға кеңес беремін. Ұнаса лайк басып, комментария жазып кетіңіздер. Рахмет.